Бүгін бізде қонақта Абдусаид Шайхисламұлы. Сәке, қош келдіңіз. Рахмет. Режиссер, сценарист, продюсер. назар аудар, ұялам, но ұялам. Қош келдіңіз, Сәке. Сосын вайндар бар ғой. Карантинде түрген. Тамаша, және де естеріңізге сала кетейін, бүгінгі бағдарламаның бас демеушісі жұмыстың шайы, тарихи шай. Тарихи шай, не дай себе засохнуть деп, спрайттікін айтып отырсақ. Тамаша, шай ішіңіздер, көңілдеріңіз тоқ болсын, тарихи шай, тарихымызды ұмытпайық. Таңғы шайға кеп отырған. Таңғы шай бағдарламасы, жұмыстың шайы. Абдусаид, сіз бұл кино саласына қалай келдіңіз? 4 жүргізуші. 4 жақтан ба? Мен жек бәд. Каждый алып тұрақтан. Еще төртенде бір планшет болып бейші отырса. Нан айтасың депсе, еще қарама десе. Еще жауап жазып тұрса. Саидтің, ладно, кешіріңіздер. Жоба жүргізушісі көрермендерден келген анекдоттарды оқиды. Бірақ анекдоттың соңын айтпайды. Қатысушы әзілкештер анекдоттың соңын өздері қызықты қылып аяқтауы керек. Кімнің нұсқасы күлкілі, сол 50 000 теңге ұтып алады. Қызық болмаса, ақша анекдот жіберген көрерменімізге кетеді. Анекдот. Күйеуі үйіне ойда жоқта келіп қалған кезде әйелі көңілдесімен жатқанын көріп қалады ғой. Оңбаған қатын. Сөйтеді, ашуланып, өзі органда істей ма, пистолетін алып, атып тастайды ғой жаңа, көңілдесін. Сөйтсе әйелі жылап тұрып, жан деп әзілдің соңын аяқтайды. Жан, ол сенің әкең. Танымай қалдың ба деп па? Жан, аттан дұрыс болды. Ол күнде кеп осылай істейді маған десе. Жан, көңілдесін неге атып тастадың, енді менің көңілім болмайды десе. Неге мен сен осы жан, осы сенікі не адек, мен бүкіл көңілдестерімді атып тастай бересің десе. Оғыңда бітпейді екен сен. Мен зорға табам, сен атып тастайсың. Қойсай болды ғой, кестік қой. Жетер енді. Үйленетін уақытың болды ғой, қаншама көңілдесті өлтіріп жатсың, мен тоқтап атқан, мені көріп жатсың ба сен? Жан. Перестань болды. Жан, сен мені жақсы көрсең қой десе. Сен жақсы көрсең қой, дәлелде сен менің көңілдесті өлтіре бергеннен ештеңе. Бір топ көңілдес қауымы пайда болды. Сен адамды бәрін өлтіре бергеннен не істейсің? Неге мені атып тастамайсың? Үшін десе. Жан деп андай ше атып тастайды. Жан, пистолет алдың ба не десе. Қашан алдың деп қызығып кетсе анаған. Ана адам өліп жатыр ғой. ЛБП-да шашып бағана алдың десе. Документі бар ма десе. Документі екі ана бөлмеге кетіп қалса. Жан. Елің алып тұршы. Ат бере салайық па? Долларлай бересіңдер ма маған? Қыздырғаным үшін 7 000 теңге шот Өз түп нұсқасы, күйеуі келеді, любовнигімен көреді, атып тастайды. Сол кезде әйелі ашуланып, жан, жындысың ба? Бұлай жасай берсең, достарсыз қаласың, дейтін өзінде. Әкеге қысайды ғой, әкең ғой сенің дейтін. Енді кім жеңімпаз? Ақшаны көрермендерге жібереміз ба, әлде Қанекең? Жоқ, Қанекеңге бөліп. Жан, пистолет алдың ба? Адам өліп жатқан кезде анандай. Пистолет алдың ба? Қанат Әлжаппаровқа қошемет. Келесі анекдот, пациент келген ғой, соған дәрігер айтып отыр дейді да. Келіңіз, отырыңыз, қалай болды? Ұйқысыздыққа қарсы сізге құйрыққа салатын светчаларым қалай көмектесіп жатыр ма деген ғой. Сөйтсе анаға қарап тұр деген деген, сол әзілдің соңы. Қыздар, сендер анда басқа дәрі беріңдерші, анан салғанда ұйқың қашып кетеді десе. Сендер андай жуан беріп жібергендер десе. Әлжаппар тағылайын деп тұр. Көре алмаңдар. Көре алмаңдар. Свечаларым таусылып қалды десе. Өтеді немерем туғаным, үйдегілер үрлеп тапты десе. Басқа андай ішетін дәрі жоқ па? Қыздар анда свечаларың болмайды. Неге аға десе? Жаман үйреніп баратын десе. Жаман үйреніп баратын. Не, сізге ақшалай берек пе, свечалай берек пе?
Егер свеча болса, диаметрін айтыңыз десе. Жаман үйреніп кеттіңіз ақшаға. Ей, сендер үйтіп берекемді қашырмай беріңдер беретін болсаңдар. Оригиналын оқиын. Салыстырайық. Бір ағамыз дәрігерге келеді. Дәрігер, аға ұйқысыздыққа қарсы свеча беріп ем. Қалай екен аға десем, ойбай, тамаша екен анау. Саусағымды шығарып үлгермей ұйықтап қалып жатырмын дейді. Табипса. Жақсы. Жеңімпаз. Қанекеңнің Сөзсіз Қанеке құтты болсын. 50 000 теңге сіздікі. Әзіл патшасы. Битлер тұрсам. Қазақша анекдот шу. Бір күні күйеу әйеліне ашуланып үйге келіп, осы үйде болып жатқан нәрсені мен неге соңғы естимін десе, әйелі, түш айқайлама, бала ұйықтап жатыр деген ғой. Сөйтсе күйеуінің жауабы әзілдің осы соңы. Ағамыз қарап тұрып бірдеңе деген екен. Бізде балдар бар ма еще десе? Мен осы үйдегі болып жатқан нәрсенің бәрін мен соңғы естимін. Түш, балдар ұйықтап жатыр. Сонда, ай. Мен свечаны балдарға беруімді қойшы десе. Ренжімеңдер, мен өткенмен өмір сүремін просто. Соны болашаққа байланыстырып бағдарлап отырамын. Осы үйдегі жаңалықтарды мен неге соңғы естимін десе, енді сен өзің 9:30-да келесің, жаңалықтар 8-де болып кетеді десем. Мен жаңалықтар Қайталап көре берсей десе. Ертең таңертең 9-да қайталайды ғой дейсің. жаңағы патолог ойым. Қайсысы? Натяжной. Өзі ғой кешігіп келесі сағат 8-де бітіп қояды ғой жаңалықтар. Өзім түпнұсқасын оқиын. Сөйтіп ағамыз үйіне ашуланып келіп әйеліне ренжіп жатыр. Осы үйдегі жаңалықтарды неге мен осы соңғы білем, бала ұйықтап жатыр десе, бізде бала бар ма не деген. Медетте оны тапты. Тапқаны. Бірақ қызық нұсқа, дауыс беріңіздер сіздер. Сөзсіз қанаттікі. Бірақ медеттікі де жақсы. Құттықтаймыз. 50 000 теңге Қанат Әлжаппаров. Қазақша анекдот шу. Келесі анекдот бізде видео анекдот. Экранға назар аударайық. Осылай қараймын, осылай қараймын. Бір күні бір көкеміз мал сататын базарға, мал базар дейді ғой, мал базарға. Өзінің әйеліне барыпты. Сөйтсе жұрттың бәрі мал сатып жатса, көкеміз жаңағы әйелін сатып тұр дейді. Жұрттың бәрі таң қалып қасынан өтіп баратып сұрайды ғой. Көке, жұрттың бәрі мал сатып жатыр. Сіз неге әйеліңізді сатып жатсыз десе, көкеміз деп жауап беріпті. Көкеміз әйелін мал базарға шығарады. Ойбай, малмен жағаласып, неғып әйеліңізді сатып тұрсыз десе, көкеміз қарап тұрып, Аға неғып, жұрттың бәрі мал сатып отқан, сіз әйеліңізді неғып сатып жатсыз, нең бар десе. Өзім білем десе. Аға, мынан бәрі мал сатып отқанда, сіз неге әйеліңізді сатып жатсыз, мал базарына келіп деп тұр ғой. Ақша керек болып тұр дейді. Мал базарға келіп, неге сатып жатсыз? Енді бала оқуға түсетін еді, ақша жетпей жатыр. Шешесін сатшы берек деп отырмыз. Өткен шешесі Мен сат деп қоймайды. өзінің сөзіне шыққан. Мен сат деп қоймайды. Мен сат дейді, соны сатып жатырмыз енді. неге сатып жатсыз дейді ғой бұны. Ай, сата берейін, бұл бәрі үй тауып келеді дейтін Әдемі, 50 000 керек па? Алып. Аға не сатып жатсың? Әйелің деп. Бесеуді айдай бердің ғой дейді. Әйтеуір 10-ты айдайсың ғой деп. Сосын бесеуді не аласың? Бесеудің сат, басқа әйел алам десе. Мен алып сатарым десе. Әйеліңіз неге сатып жатсыз, аға? Мақырға вертолет сұрап тұр, мал ма шеше десе. Аға, сіз неге әйеліңіз сатып жатсыз дейді. Қой, сатып жатқан жоқ, яптырмай түсіп тұршы дейді. Түп нұсқасын тыңдайық. Сонда көкеміз қатты ақша керек болып тұр деп айтады дейді. Қанаттың добивкалары күшті болды, 2-3 добивкасы. Ақша керек болды деген қызық болды ма? Жоқ, велосипед алайын. Велосипед алайын деп, алып сатар. Алып сатарым дейтін жақсы, я. Алып сатар. Бәрі дұрыс. Тұршы дейтін, е. Бұл анекдотта $1000 бере салсай? бірден ба. Жеңіске жеткен Қанат Әлжаппаров. Қазақша анекдот шу.
Анекдот болғаннан кейін сәл анайылау болып тұр енді, сол белден төмен болып кетіп жатыр. Бола берсін, бола берсін. Енді анекдот болғаннан кейін сондай болады. Шешініп отырайық. Салақтап отырсың. Бір күні бір дальнобойщик ағамыз жолда келе жатқан ғой, жеңіл жүрісті бір қыз тоқтатып мініп алған ғой. Жеңіл жүрісті қыз ба? Жеңіл жүрісті да. Шлюпка. Жоқ. Жеңіл жүрісті шлюпкамен жүрген ғой. Ал кеттік. Сөйтіп екеуі кетса, ағасыз айлап сыртта жүресіз, әйеліңіз көзіңізге шөп салат шығар деген ғой. Салса салат шығар депті ағамыз. Сөйтсе, бір кек алмадық па деп. Сосын ағамыз, алсақ алайық деп бір рет кек алып алған ғой жаңа қызбен. Шамалы жолдар жүреді. Содан кейін ана қыз, аға тағы бір кек алайық та бір рет салмаған шығар дейді ғой. Алсақ алайық деп тағы бір кек алып сөйтіп барам дегенше 5-6 рет кек алған. Сосын шамалы уақыт өткеннен кейін аға тағы бір кек алайықшы деген ғой қыз. Сөйтсе аға қарап тұрып бірдеңе деген. Дальнобойщик ағамыз ше бір жолда келатқан кезде бір қыз қол көтереді, жеңіл жүрісті қыз. Тоқтамай кетіп қалады аға. Сол қыз ұйып дейді. Жоқ, тоқтайды ғой. Тоқтағаннан кейін қыз тоқтайды ғой. Тоқтағаннан кейін КамАЗға мінгізіп алады. Ай, қызым, не жұмыс істейсің дейді ғой. Жаңа жеңіл жүрісті қыздан сұрайды ғой. Легкий атлетикамен айналысам дейді. Жеңіл атлетикамен айналысам дейді. Қызым, не жұмыс істейсің дейді ғой. Кек қайтарумен айналысам дейді. Істейтілмін десе. Кекшіл екенсің дейтін ба? Кекшіл екенсің. Қызым сен. Айтып қойды. Жеңіл жүрісті қыз КамАЗ дальнобойщик ағамыз тоқтатып алады. Ана күн суық, ағамыз мінгізіп алады ғой, дананы. Бүйтіп отырады да. Аға, жеңгеміз сіз жоқ кезде көзіңізге шөп салады шығар, артында жатыр десе. Басқа нұсқа менде жоқ, өз басымда болмайтын да шығар. Мен КамАЗымды айдап кете берейін жігіттер. Негізі түп нұсқасы аға тағы бір кек алайық деген кезде аға қарап тұрып, ай сен қарындасым қатты кекшіл екенсің деген. Оны Сәкең угадать етті басында. Дегенмен ең үздік нұсқа күлкілі болып қанаған. Қайсысы? Артта жатыр деген. Легкий атлетика ше. Ол екінші орын. Үшінші орынға? Үшінші орынға Меккеге кетті. Иә. Көрермендер көрмеген Скорс 4-ші орын. Барынша көрсетуге талпынсаңдарды да, көрермен көрмеген Скорс. 50.000 теңге. Жоқ, 25-тен бөліп беру керек қой. Жоқ, бере бер қанатқа. Постоянно сол алады. Қонақ қой. Постоянно сол алады, бере бер. 50.000 теңге. Сіздікі қошеметтеріңіз, қанат әлдеқлар. Қазақша анекдот шу, анекдот шу. Бір 9-ші этаждан бір үлкен ақсақал құлап кеткен ғой енді жерге. Соң ойбай деп құлап кетіп 3-ші этажда душтан жаңа ғана шыққан қызды көріп қалған ғой. Сөйтіп бірдеңе деген. Ойбай деп келе жатыр. Сөйтіп 3-ші этаждан голый қыз көреді. Ойбай деп өтіп кетсе. 3-ші этаж бірақ ойбай дегенге уақыт жоқ еді. Ойбай деп құлап келеді. Ойбай деп өтіп кетсе. Құлақ келеді. Кәрі шал ғой, көз бүйтіп көрмей жатыр. Тұрып қалса, очкиімді алып шығуым керек еді. Очкимен құлап керек еді. Очкиді алып құлап керек. Осылай дайындалмай құлайтын жағы болды сен. Очкимен құлауым керек еді. 3-ші этажға бүйтіп па? Ал енді шынымен де сөйтсе шал не деп айтады дейді. Медеттің нұсқасы ойбай көп қата ой дейді да қарай ойбай деп құлайды. Бәрекелді. Тамаша, онда медет түп нұсқаны тапқан үшін сіз сыйақыға Медет Досқанаев 50.000 теңгеңіз құтты болсын. Рахмет. Қазақша анекдот шу, анекдот шу. Қожа Насырдың ауылынан бір анекдот болсын. Классика. Қожа Насыр. Ескі болса да есті анекдот. Есті. Қожа Насырдың көршісі бір күн үйіне есегін сұрап келген ғой. Сосын қожеке есегіңізді бере тұрсаңыз бір жерге барып келейін деп. Сосын ой, қайдағы есек? Менде есек жоқ қой деп. Сөйтсе қора жақта есегі қырып жатқан ғой. Деген. Иә, ой, қожеке есегің қорада тұр ғой десе, қожекеңнің айтқан сөзі.
не деген екен? Ол сиыр ғой, парадис десе. Сиыр ғой, парадис. Қазір үшінші курста оқып отыр цирковойда. Иттің де дауысын салады ол десе. Қазір Тұрсынбектің театрында десе. Көрші үйдің есігі ғой десе. Көрші қораны сіздің жаққа салып қойған ба деді ғой. Қашан кеп бересің десе. Қашан кеп бересің? Сразу көріп қалған ба? Өтпесеш. Енді анекдоттың соңы бұл классика ғой енді. Соның Қожа Насырдың стилінде. Соң есектің дауысы шығады. Әй, есегің қорада тұр ғой десе, әй сен адал дос, көршіңе сенесің ба, әлде ақымақ есекке сенесің ба деген екен деген анекдот қой енді. Бұл енді классика ғой енді. Бұл нағыз Қожа Насырға лайық жауап. Сиыр парадис дейтінші. Оған бір 5-10 тиын бермейсіңдер ма? Бала шағастырау керек те. Жаман қонақып кеткенсің ба? Қазақша анекдот шу, анекдот шу. Келесі анекдот, бір күні бір жігіт ұйқыдан тұрса, бір жұмыртқасы көккөнбек болып кеткен ғой. Не болған екен? Шошып больницаға барады. Больницаға барса, мынаны кесу керек деп кесіп тастайды. Сөйтеді екінші күні үйінде ұйықтап жатса, екінші жұмыртқасы көккөнбек. Сонымен шошып, ана дәрігерлерге барсам, қазір тағы кесіп тастайды ғой деп, балгерлерге барады. Сөйтіп барып, дәрігерлер біреуін кесіп тастады, екіншісін әйтеуір аман алып қалайық, қарап беріңізші дейді. Сөйтіп бақсы анаған қарап тұрып, бірдеңе деп айтқан екен. Көгеріп кеткен болса, онда қалтасында сия болған, қаламсап, сол ағып кеткен. Жұмбақ қойып отқан еді. Балгерге барады, балгер ұстап отырады, тәп-тәп. Неге холодильникке қоймайсың дейді. Холодильникке қойсаң дұрыс. Неге холодильникке қоймайсың? Балгер ысса бүйтіп ананы. Өзінің цвет сондай десе. Сендердің тұқымдарың көкпет десе. Сендердің тұқымдарыңда көкпеттік бар қасиет. Толық нұсқасы, бір жігіт таңертең ұйқысынан оянса, бір жұмыртқасы көккөнбек болып кеткен. Шошып больницаға барады. Больницаға барса, мынаны кесу керек деп кесіп тастайды. Сөйтеді екінші күні үйінде ұйықтап жатса, екінші жұмыртқасы көккөнбек. Сонымен шошып, ана дәрігерлерге барсам, қазір тағы кесіп тастайды ғой деп, балгерлерге барады. Сөйтіп барып, дәрігерлер біреуін кесіп тастады, екіншісін әйтеуір аман алып қалайық, қарап беріңізші дейді. Сөйтіп балгер бүйтіп ұстап тұрып, мынау Түрсейін краскасы ғой дейтін. Ең үздік нұсқа. Ең үздік нұсқа тұқымдарыңызбен көк кетсіңдер. Бұдан негізі бұл жерде үздік жоқ, ешкімге ақша берудің қажеті жоқ. Нича ма? Бұл анекдотта, значит, нича береміз да? Ешкім жеңген жоқ. Қазақша анекдот шу, анекдот шу. Келесі анекдот. Бір беделді ағамыз қызды болған ғой. Сөйтіп, ашуланып, роддомға звондап, әкеңнің аузы, мен сендерге қанша ақша бердім. Ұл болсын деген жоқпын ба? Деген ғой. Сөйтсе роддомдағылардың ответі. Қыздың атын ұл болсын деп қойдық қаға деймін. Онда емес пе? Мүмкін десе. Мүмкін. Қыз, мен сендерге айттым ғой. Ол болсын деп, мен сендерге қанша ақша төлеген жоқпын ба? Мен сендерге айттым ғой, ол болсын дедік қой. Қайда, неге? Жоқ, аға уайымдамаңыз. Бала бар да, бірақ әнжер әлі шыққан жоқ. Жоқ, аға уайымдамаңыз. Болды негіз басында. Көгеріп тұр екен, кесіп тастадық десе. Ой, атын Жаңабай деп қойсашы десе. Мынау мен сендерге қанша ақша бердім, ол болсын деп. Сендер қыз бергендер, қой аға сіз деген қыз WhatsApp'ты оқыңыз дұрыс та, десе. Дұрыс, қыз деген екен, дұрыс десе. Бәсе, адам шатыр, бізде ондай жоқ деп шана. WhatsApp'ты өзің жасаңыз, оқыңыз сенбесеңіз аға. Күшті ғой, сөйтіп, аға, тұрады үште, оқиды. Қыздар кешіндір, мен қыз сұраған екен ғой. Ал түп нұсқасы не еді? Түп нұсқасы ағамыз қызды болып роддомға звондап, естеріңіз ба, саған қанша ақша төледік, неге қыз беріп жүргенсіңдер десе, ойбай аға ашуланбаңыз, ауыстырып береміз деген табип кісі өзінің. Ойбай жаңағы анау қойсыз қыз дедіңіз ол, сенбесең WhatsApp'ты қарасаңызшы дейді. Мен шатаспын дейтін қызық сияқты. Не жерде бәріміздің вариантымыз қызық қой мынада. 50 мың теңге қағаз әлжап бар. Алып берсеші.
анау анекдот емес, просто бір мақаланы жазып жібере салған сияқты. Біреудің жанайқайы ғой анау. Анекдот. Қазіргі қоғамдағы әділетсіздікті айтқан ғой. Осы астарлап беріп отқандағы суға анекдот арқылы. Шымкентте болған оқиға ғой. Ну ладно, болған 50 мың алып алдым болған. Жетсе қаласың, Қазақша анекдот шоу, анекдот шоу. Бүгінгі шығарылымда жеңімпаз Қанат Әлжаппар, қошеметтеріңіз. Қазақша анекдот шоу, анекдот шоу. Қазақша анекдот шоу. Қазақша анекдот шоу, анекдот шоу. Қазақша анекдот шоу.